бірнеше мың шақырымдық сапардың алғашқы қадамнан басталатыны белгілі. Біздің жүргізушілеріміз Антон Дурковец пен Жұлдыз Рахмет елдің ұшы-қиыры жоқ даласының жүздеген шақырымын артта қалдырды. Өткен бағдарламада біз ең биік сарқырама Түрген шатқалындағы қайрақтыға көтерілдік. Маңғыстау өңіріндегі торыс шарлар алқабының құпиясын ашуға тырыстық. Ыстық көлі бізді өзеннің таңғажайып әсемдігімен тәнті етті. Және де Қазақстанның киелі жерлері картасындағы Султан Эпе жерасты мешітіне соғып қайттық. Антон мен Жұлдыз күшке тола жаңа белестерді бағындыруға дайын. Бүгін біздің Антон бастаған түсірілім тобымыз Шығыс Қазақстан өңіріне аттанбақ. Сіздер бұқтырма бөгенінің сырын танитын боласыздар. Өзіңізді Алтай өңірін тұңғыш ашқан адамдай сезінесіз. Ал Жұлдыз болса, Маңғыстау өңіріндегі саяхатын жалғастырады. Сіздер бізбен бірге 25 минуттық сапарға әзірсіздер ме? Ендеше ыңғайлырақ жайғасыңыз. Біз бастаймыз. Біз саяхатымызды жалғастырамыз. Бұл жолы Шығыс Қазақстан облысына ат басын бұрдық. Күнге қарасақ, кешкі сағат 8-дер шамасы секілді. Бұқтырма бөгені осы маңда болуы тиіс. Ол жерге қараңғы түскенше жетемін деген сенімдемін. Ал сіздер біздің сапарымызды #AkrosTheKazakhland хэштегі арқылы әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Су бөгені қай жақта екен? Шығыс Қазақстан өңірінің пейзажына бір көргеннен ғашық боласыз. Ерекше ландшафты түрлі мәдениеттер және дәстүрлермен үндестік тапқан. Бір сапар барысында қазақтардың бай көшпенді мұрасымен танысып та, балық аулаудың қырсырын меңгеруге де үйренесіз. Мұнымен қоса марал фермасына барып үлгеруге болады. Ал жергілікті тұрғындар сіздермен осы мекен жайлы түрлі аңыздармен бөліседі. Ерекше әсер алып қайтарыңыз сөзсіз. Түсірілім тобымыз үшін Шығыс Қазақстанға жету оңай болмады. Жауын жашын толассыз шауды. Оның үстіне өткір жел соғып күн суыды. Сынақ мұнымен де бітпеді, бірақ бүгін жолымыз болған секілді. Барша сапарымыз осындай сәтті болады деген үміттіміз. Әзірге түсірілім тобымыз қандай бағытпен жүретіндерін шешуде. Маңғыстаудағы әріптестеріміз адасып кеткен жоқ па екен? Оларды да бір тамашалап көрейік. Батыс Қазақстанда саяхаттағанда табиғатының сан алуандығына таң тамаша боласың. Шексіз Каспий ежелгі сәулет ескерткіштері, ғарыш пейзажы мұның бәрін тамашалауға бір аптада жетпейді. Бүгін біздің екінші түсірілім тобымыз Қамалдар алқабы, Айрақты, Шоманай тауларына аттанады. Бұл жерге жету үшін Ақтаудан 2 сағат жол жүру керек. Алыстан қарағанда ертегідегі зәулім сарайға жақындағандай сезінесің. Төбесі, мұнараның өзі бір сөзбен бәрі бар, бірақ шын мәнісінде бұл қарапайым тау шоқырлары. Көне теңізде мекендеген омыртқасыз жануарлар әсемдігіне сөз жетпейтін тауларды, ал тектоникалық қозғалыс әсем ландшафты қалыптастырды. Су кеткен соң жел бірнеше мыңдаған жылдар бойы шебер зергерсінді жартастар мен тау сілемінен өнер туындысы жасалды. Қамалдар алқабында су жоқ, ағаш тәріздес. Тіпті қарапайым өсімдіктерді де кездестірмейміз. Жер сүйегіне дейін жалаң деп Маңғыстау түбегі жайлы сондықтан айтылған болар. Мұндай жағдайда өмір сүру мүмкін бе? Ол жайлы кейінірек айтатын боламыз. Ал әзірге елдің шығысына ауысайық. Қазір Антон жалғыз өзі, ұялы байланыссыз, интернетсіз, тіпті қарапайым қағаз картасыз қалды. Шексіз дала, айналада адам жоқ. Біздің жүргізушіміз Антон Дурковец бұқтырма бөгенін табуға тырысуда. Қазір біз бәріміз электрондық карта, жол сілтеуішінде түрлі гаджеттерді қолдануға үйреніп қалдық. Олар біздің барар жолымызды әп сәтте көрсетеді. Ал мұнда ондай көмекші жоқ. Ұялы байланысында өркениет алыста қалды. Сондықтан Антонның бөгенге барар жолды есіне түсіруіне тура келеді. Бұл оған аса қиындық туғызбайды деп сенеміз. Бөген немесе жергілікті тұрғындар атап кеткендей, бұқтырма Өскеменнен 100 шақырым жерде жайғасқан. Бұқтырма 1969 жылдың 19 сәуірінде пайда болып деп есептеледі. Дәл осы күні Ертіс өзенінің суы тау алқаптарына құйыла бастады. Мұны жұрт азды көпті 10 жыл күткен болатын. 1951 жылы бұқтырма су станциясының құрылысы жобаланды. Нысан өте қарқынды бой көтерді. Қақаған аяздарда да жұмыс тоқтатылған жоқ.
Бастапқыда көлгі аңшылар мен балықшылар келетін. Олар жыл сайын аумақта орнығып, жайғаса бастады. Бірнеше күн тұруға болатын шағын үйлер салынды. Ол адамдарды қазіргі Өскеменнің негізін қалаушылар деп атауға болады. Кейін ерекше бүгін жайлы хабар барша қаз аксеріне тарады. Сол кезде демалыс базарлары осы жерде өз қызметкерлеріне арналған кәсіпорындардың құрылысын қолға алды. Ия, жақын жол емес, күн бата бастады. Біздің түсірілім тобымыз бүгін бұқтырмаға жетпейді ау сірә. Сондықтан олар біраз тынығамыз деп шешті. Ал таңертең қайта жолға шығады. Құрметті телекөрермендер, егер біздің бағдарламамыздың шығарылымдарын көре алмасаңыздар, сапарымызды әлеуметтік желілердегі акрызы қазақтан хэштегі бойынша таба алатындарыңызды ұмытпаңыздар. Екінші түсірілім тобымыз еш нәрсеге қарамастан жұмыс істеуде. Оларға 40 градустық аптап ыстық та кедергі емес. Маңғыстау алқаптарын аралауға аттанамын десеңіз, тамақ, су және жылы киім алуға ұмытпаңыз. Күндіз әрине мұнда күн шыжып тұрады, ал түнде жер салқындап, ауа температурасының 10 градусқа дейін төмендеуі ғажап емес. Бұған қоса, осы мекенде өткір жел мен шаңды дауыл болуы сирек емес. Егер мұның бәрін алдын ала ескерсеңіз, сапарыңызға еш нәрсе кедергі болмайды. Егер өркениет мүлдем жетпеген шалғай аймақтарға саяхат жасауға құмар болсаңыз, мұндай сапардың көңіліңізден шығатыны анық. Маңғыстаудағы туризмді үшке бөлігі болады. Рекреациялық, діни және этникалық. Көпшіліктің ойынша мұның арасындағы ең қызығы рекреациялық туризм. Бұл демалып, күш жинауды көздейтін саяхат. Жергілікті тұрғындар таулар адам денсаулығына оң әсерін тигізеді деген ойда. Алқап түрлі сыр мен құпияға толы. Айрақты Шоманай тауын айрақты деп те атайды. Құстың ұшу деңгейінен қарасаңыз, ол өзгелерінен көлемі және таға тәріздес пішінімен ерекшеленетіндігін аңғаруға болады. Осы жердің тұрғындары таудың жолаушыға сәттілік сыйлайтынына сенеді. Осылай болуы әбден мүмкін. Біз де осыған сенеміз. Айрақты Шоманай, немесе айрақтының шыңына апаратын жол оңтүстік жағында орналасқан. Ол жерде терең үңгірі бар деседі. Онда кіруге болмайды. Көтеріліп көреміз бе? И посмотрим, что там есть. Жұлдыз бармай-ақ қойғаның дұрыс болар еді. Халық айтса, қалып айтпайды дейді. Бұл аңыздың бекерден шықпаған анық. Эх, бәрібір кетті. Жұлдыз жоғары көтерілгенше Антонның далада қалай қонып шыққанын білейік. Дала түнереді, суық болады, сондықтан шатырмен жататын көрпе сияқты қап алып жүрген дұрыс. Мұндай сапарға аттанбас бұрын қайда түнейтініңді нақты жоспарлау мүмкін емес. Енді бұқтырмаға барып көру керек сияқты. Қараңыздаршы, не деген керемет? Жоқ, бұл Ван Гогтың атақты «Күнбағыс» хатты картинасы емес. Өзіміздің Шығыс Қазақстан өңірінің әсем табиғаты. Осы жерде біздің Антон бұқтырмаға барар жолды іздеп жүр. Бұл жолды есіне түсіргенше, жақындағы Аттас елді мекенде не бар екенін қарап көрейік. Оның тарихы 1861 жылдан бастау алады. Дәл осы кезде мұнда әскери бекініс салу жөнінде шешім қабылданды. Қытаймен шекараны нығайту керек болатын. Оның үстіне ресейлік шенеуніктер осы елді мекен арқылы сауда жолдарын өткізуге болады деп ойлады. Кейін аспанасты елінің керуендеріне бұл жерден өту ыңғайсыз екендігі түсінікті болды. Жан-жақ тау, Ертісте кеме қатынасы да айтарлықтай дамымаған еді. Дегенмен елді мекен кең танылып үлгерді. Өйткені мұнда Алтайға жол тартқан музыканттар, ғалымдар, суретшілер мен ақындар соқпай кетпейтін. Ертедегідей пейзаждарды тамашаламай өтіп кету мүмкін емес еді. Сондықтан олар мұнда 1-2 күнге қалатын. Суретші Николай Петров бұл жерді Альпы немесе швейцариялық көріністен ешкім түспейді. Керісінше олардан артық деді. Алтай тау бөктері Қазақстандағы ең әсем мекендердің бірі саналады. Мұнда шөлдер ну орманға, ал жазық дала биік тауларға ұласады. Өзен көлдер де өте көп. Су қорының 40%-дан астамы Шығыс Қазақстанда шоғырланған. Біздің Антон түні бойы даланы кезді, әйтеуір діттеген жеріне жетті. Красиво. Өте әдемі. Бұл осынша жолды өтуге тұрарлықтай көрініс. Енді суды көрейік.
Бөгеннің айналасы тау, олардың бөктерінде шәңкіш, құлмақ, мойыл, алтын тамыр, ит мұрын мен көптеген шөптер өседі. Шығыс Қазақстан облысы емдік өсімдіктерге бай. Бұл жерде аю, түлкі, қасқыр, қоян, жабайы қабан, маралдар мекендейді. Балық аулаймын десеңіз де, мұнда олардың түр-түрін табасыз. Бұл Қазақстандағы ең үлкен бөген. Әлемдегі ірі су каналдардың қатарына енеді. Аумағы 5490 шаршы шақырым. Ал орташа тереңдігі 9 метр шамасында. Халайда уайымдамаңыз. Жағада су аз. Жаяу жүруге де болады. Су мөп-мөлдір жып-жылы. Пешком. Вода чистая и теплая. Өкінішке қарай біздің уақытымыз тымас. Кешке дейін Антон Қатон Қарағай ұлттық паркіне жетуі тиіс. Сондықтан бұл жолы шомылудың реті келмеді. Әйтпесе, жүргізушімізге даланың қақ ортасында қасқырлармен бірге түнеуге тура келеді. Екінші түсірілім тобымыздағыларда біраз асығулары керек. Алда әлі талай қызық жері бар. Бірақ жұлдыз Айрақты Шоманай тауына шығуға бел буды. Бұл екінің бірінің қолынан келе бермейді. Тек жар, жол сырғана қатты жел соғып тұр. Бірақ бағдарлама үшін не істемейсің? Жарты сағаттан соң жұлдыз тау шыңына дейін жетті. Бұл оңай болмады әрине. Ал біз сіздерге қалыптасқан дәстүрімізді еске саламыз. Егер сіздер біздің кадрды қайталап Across the Kazakhland хештегі бойынша Инстаграмға салсаңыз, сыйлық ұтып алатын боласыз. Ал енді сіздер күткен фотколар. Ал енді сенің қалай төмен түскеніңді тамашалайық. Көмектесетін ешкім жоқ. Антон да дәл осындай жағдайда. Құрметті телекөрермендер, сіздер аңғарған боларсыздар. Біздің жүргізушіміз Антон діттеген жеріне үнемі жаяу жүреді. Мұны әдейілеп жоспарлаймыз. Оған көбіне көлікпен жетуге болмайтын жерлер бұйырады. Өткен бағдарламада Антон Алматы облысының барлық тауларын аралап шықты. Енді жолы болды деуге болады. Өйткені бүгін тауларды емес, жазық даланы аралауда. Көліктен өзі бас тартты. Ендеше Антонға жақсылап серуендеуді тілейік. Біздің фотосуреттерімізді қайталап, байқауға қатса алатындықтарыңызды еске саламыз. Оны Across the Kazakhland хештегі бойынша Instagram әлеуметтік желісіне салып, біздің қызықты сыйлықтарымызды фотоға алуға болады. Түстен кейін Антон Қазақстанның ең үлкен ұлттық паркі Қатон Қарағайға жетті. Қорғалатын алаңы 500 000 гектардан асады. Парк оңтүстік Алтайдың әсем ауданында жайғасқан. Бір жағында Ресеймен, екінші бетінде Қытаймен шекаралас. Егер сіз мұнда ешқашан болмасаңыз, міндетті түрде келу керек. Неге екенін қазір өздеріңіз түсінетін боласыздар. Еш нәрсеге таң қалмайтын біздің тәжірибелі турист Антон Дурковец бұл аймаққа әлі талай келетіндігін айтты. Бұған бірнеше себеп бар. Ясная Полянаға жеттік. Ерекше көріністердің бірі. Біз жеткен мұна үйлерде біреу тұратын сияқты қонаққа барайық. Настоящий сруб. Ключики. Вот так. Интересно, березовая дверь. А здесь у нас кто-то уже живет. Кажется, жильцы. Қонақтарды қарсылатын үйді қайың тоғайының ортасынан табуға болады. Таза ауа мен құстар үні өзіңді бір ертегінің кейіпкері етіп, ғажап әлемге жетелейді. Үйде ағаштың ерекше иісі шығады. Оны қалай айтып жеткізерімді білмеймін. Керемет балғындық сезіледі. Бәрі мынадай қызықты стилде жасалған. Ал мынау не? Бұл өркениет белгісі. Алтайдағы өркениет көзі осы шығар. Мұнда пеш те бар. Алтай цивилизация. Ну, в общем, по-моему, очень даже очень прилично. Оның үстіндегі заттарға қарап, пештің жұмыс істемейтіндігін түсінуге болады. И судя по тому, что на ней стоят вещи, а я на функционирующие. Демалыс базасы қаладағы қарбалыстан демалғысы келетіндер үшін таптырмас жер. Телефондарды сөндіріп, табиғатпен оңашада қалуға болады. Ұзақ жолдан соң біздің түсірілім тобымыз да дәл осылай жасаймыз деп шешті.
өзіңді нағыз көне бұрынғы кезге түскендей сезініп, сол замандарға сапар шегуге болады. Ол үшін мұнда барлық жағдай жасалған. Антон бақытына сенер емес. Бүгін ол жайлы үйде демалатын болады. Ал Жұлдыз өзін Батыс Қазақстандағы қамалдар халқабының қаншайымындай сезінеді. Айрақты Шоманай шағын қалдық таулар жүйесінің жотасы. 1851 жылы мұнда украиндық ақын, суретші Тарас Шевченко жер аударылған. Бұл жердің табиғатына тамсанған қолқалам шебері қамалдар алқабы деп аталатын суреттер сериясын салды. Айрақты расында да төбесі, мұнаралары мен бекіністері бар қамал іспеттес. Со шпилями, башнями, колоннадами и крепостными стенами. Ешбір өсімдік атаулы жоқ, құм мен тасқана, мүлдем еш нәрсе жоқ. Бұл жерде Тарас Шевченко осылай суреттеген. Маңғыстау өңірінде шөлдің кез келген түрі бар. Классикалық құмды, шымдалған, тасты, жартылай шөлдерде бар. Алайда туристерді тек бұл ерекшелік бауырмайды. Олардың дені жартастағы суреттерді тамашалауға да келеді. В 60-е годы, 66-е, 69-е годы работал здесь Алан Георгиевич Медоев. 60-шы жылдары мұнда Алан Георгиевич Медоев жұмыс істеді. Который занималась не только исследованием и каменного века, но занималась исследованием и... Бұл ауқымды Маңғыстау экспедициясы болатын. Книга «Гравюра на скалах». Олар тас ғасырын, жартаста ойылған суреттерді зерттеді. Маңғыстау өңірі петроглифтерге бай. Много было, как бы, введено в научный оборот... Жылқының, жауынгерлердің бейнелерін жиі кезіктіруге болады. Это и изображение лошадей, там изображение конных воинов, там и так далее. Мұнда ежелгі жануарлардың қалдықтарында табуға болады дейді. Ұлы Жібек жолы керуендері де қамал алқабы арқылы өткен. Кейбір туристер бұл жерде алтын, күміс тиындар, әшекей бұйымдар мен бағалы тастар тауып жатады. Жұлдыз мезозой дәуіріндегі жәдігерлерді табамын деп армандап жүргенде, Антон әлі табиғаттың әсемдігіне таңқалуда. Ерекше ландшафт, өсімдіктер мен жануарлардың бай әлемі бар. Алтай аймағы әлемдегі ең таза өңірлердің бірі саналады. Ол 3W Living Planet халықаралық ұйымының ойынша әлемдегі ең экологиялық таза 200 мекеннің қатарына енген. Красота. Ясная Поляна аумағында мынандай алты бұрышты үйлер де бар. Аутентичные маленькие домики. Олар айыл деп аталады. Ребята, это здорово. Неткен керемет, үш төсек ағаштың қош иісі, шатыры бар, келесі үйді де көріп келемін. Антонға бұл жердің ұнағаны анық. Ол өзінің саяхатын аяқтап дем алуға да әзір. Бізге басқа жүргізуші табу керек болады. Бұл жерде өмір сүруге болады. Мұның бәрін адамдар өздерінің қолдарымен жасаған. Ғажап. Бұл үйлердің әрқайсы 3-5 адамға арналған бөлмеде барынша ыңғайлы жарық бар. Кешке монша жағылады, ал үлкен үйде ас үй бар. Ол жерде өзіңіз тамақ пісіре аласыз. Екінші түсірілім тобымыз қазір тамақтан бас тартпас еді. Жүрек жалға қалатын уақыт болды. Алайда кешке асқа дейін шыдауға тура келеді. Маңғыстаудың аптап ыстығы шаршатты. Ал біз әлі қанша жерді көріп үлгермедік. Шығыс шағынан Шоманай тау тізбегі шағын шар тәріздес минералды түзіліс бар. Мұнда мінсіз пішіндегі сфероидтарды да көруге болады. Ол боулинг шарларындай жұп-жұмыр. Үстірт жазығы осындай таш шарларға толы. Өткен бағдарламада тор шалқабында болып, олардың қалай қалыптасқаны жайлы толық айтқан едік. Егер шығарылымымызды тамашалай алмай қалсаңыз, оны Across the Kazakhland хэштег бойынша әлеуметтік желілерден таба аласыздар. Мұна ертедегідей пейзажға қарап, олардың мәңгі болмайтынына сене алмайсың.
жыл сайын ландшафтың ауа-райы қатты өзгеруде. Ғалымдардың айтуынша, 5-7 мың жылдан соң таулар жер бетінен мәңгілікке жоғалады. Ал ұрпақтарымыз оларды тек фотодан ғана көре алады. Немесе біздің бағдарламамызды тамашалауларына болады. Ал біз Шығыс Қазақстан өңіріне қайта оралдық. Антон Алтай аймағын зерттеп, жергілікті тұрғындармен танысуда. Жаңа ғана біз Сымбатпен таныстық. Ол бізге биені қалай сауу керек екендігін көрсетуге келісті. Нағыз қымыздың қалай жасалатынын көрейік. Керемет кеш, күн қызарып батуда. Біз қақпаға жеттік. Аяқ астымызға қарасақ, жылқы осы маңда секілді. Антон биенің қай жағынан бару керек екендігін мүлдем білмейді. Бірақ үйренуге ешқашанда кеш болмайды. Антон балаша мәз болып отыр. Бақыт үшін адамға азғана дүние жетеді деген осы. Конечно. Маған шелекті сеніп тапсырды. Бие сүтін жинау оңай іс емес, оны күніне 5-6 рет сауады. Мұны барынша тез істеу керек, сауыншының небәрі 2 минуты бар. Күніне 5 литрдей сүт алуға болады. Қазір біз аса көп жинаған жоқпыз. Өйткені ол осыдан жарты сағат бұрын сауылды, енді ең қызығы басталады. Сымбат бізге қымыз жасаудың қыр-сырын үйретпек. Қазір қымыздың қалай жасалатынын сіздер де көре аласыздар. Мұны ыдыс ерекше екен, бұған дейін көрмеппін. Эх, Антон, қаланың баласы екені бірден көрініп тұр. Бұл ұдыс күбі деп аталады. Қымыз жасау үшін алдымен бие сүті ашытылып, қымыз қорын жасау керек. Шамамен 18-20 градус температурада ашиды. Оны қайта-қайта пісіп отыру керек. Мен қымыз жасаймын. Бұл медиация секілді екен. Бәрін ұмытып, осы іске кірісіп кетесің. Қанша уақыт пісу керек? Бие сүті өзгелерінен ерекшеленеді. Ол көгілдір түсті болады. Өзіне тән иісі, тәттілеу дәмі бар. Тілді аздап шымырлатады. Бірақ оны аса көп мөлшерде қолдануға болмас. Өйткені қымыздан масайып қалуыңыз әбден мүмкін. Оның ең төменгі градусы 1, ең жоғарғысы 4-5 градус болады. Әрине, мен қымыздың дәмін татпай кетпес едім. Өз қолыммен жасаған қымыздан ауыз тидім. Дәмі ерекше. Бірден басыма барған сияқты. Бәрін бір реттен ішіп қою керек. Ал кеттік. Өзім дайындадым, өзім іштім. Келесі күннің керемет болғаны соншалық тіпті сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Алтай орманында, таза ауада өткізген түн бізге күні бойына ерекше энергия сыйлады. Бұл күннің әлде қайда қызық болатынына күмәнданбаңыздар. Бірақ Антон әлі оянбаған секілді, таңертеңгілік шақты аса ұнатпайтын көрінеді. Мы напоминаем вам. Егер сіз біздің кадрды қайталап, Акрызы Казахлын хэштегмен әлеуметтік желілерде бөлістіңіз, сыйлық отып алатыныңызды естеріңізге саламыз. Саяхат уақыты тез өте шықты. Біздің бағдарламамыз да аяғына жетті. Бұл сапардың оңай болмағаны анық. Бәрі жақындарын үйлерін сағына бастады. Үнемі жолда болып, далада қону үшін шыдамды, төзімді адам болу керек. Бірақ бәрі бірін-бірі қолдауда. Нағыз команда деген осы. Мұндай саяхатқа тек осындай сенімді адамдармен ғана шығу қажет. Әр саяхаттарыңыз ойдағыдай өтсін дегеніміз келеді. Біздің ерекше сапарымызда Акрос Зе Казахлен хэштегі бойынша да тамашалауға болады. Жақында кездескенше.